Қаймағы бұзылмаған Төлеби ауданы тағы бір үлгі боларлық байқау өткізді. Бұл жолғы тартысты жарыс ибалы да инабатты келіндердің арасында ұйымдастырылды. Алайда дәстүрлі түрде өтетін сайыстың бүгінгі бір ерекшелігі жеңгесіне көмекші болып қайын сіңілдері қосылған. Шара барысында ұмыт қалып бара жатқан ата дәстүр мен салт сана қайта жаңғырылды. Қазақ халқында келін отбасындағы сыйлы қадірлі мүшелердің бірі саналған. Ұрпақ жалғаушы ретінде оған ата енесі ерекше көңіл бөлген, қамқорлығын алып, қазақ дәстүрлерін бойына сіңірген. Қазіргі таңда заманына қарай адамы десекте, тарихтағы белгілі аналардың жолын жалғап, кеңесіне сүйеніп келе жатқан келіндер де бар. Солардың біразы бүгінгі Төлеби ауданында ұйымдастырылған сырлы жеңге сұлу қыз сайысында шыңдалды. Келіндік жолды жастарға үлгі ету мақсатында жеңгелердің қасына өздерінің қайын сіңілдері де қосылған. Арулар төрт кезең бойынша сынға түсіп, өз бақтарын сынады. Ал олардың өнері мен ойына әділ бағаларын беріп, таразы талқысына салатын қазылар алқасы да қоғамға сыйлы азаматшалардың қатарынан болды. Бәйгесінің басты бағыты мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасын және ұлы даланың жеті қыры мақаласын қолдау. Сондай ақ 2019 жылды жастар жылы деп жариялануына орай болып отыр. Жарыста нағыз қазақ келіндерінің киімін, өнерін және әр отбасында өзінің ойы балар орындарының бар екенін байқадық. Бүгінгі байқау енді былтырдан бастап алып келе жатыр. Былтыр бірақ тек келіндер ғана қатысты. Биыл енді қайын сіңілімді қосты. Одағы мақсаты енді қайын сіңілім мен келіннің арасындағы татулық, тағы екеуінің сырласы. Келін де үйде жұмыс істеп жатқанда қайын сіңілімнің көмегі, енді келінге деген, жеңгесіне деген көмегі өте қажет қой. Және бүгінгі байқау осы көріп жатқан, мысалы көрермендер бар, жастар бар, оларға да үлгі болады деген ойдамыз. Бұл байқау сырлы жеңге мен сұлу қыз байқауы болғаны өте қуаныштымыз. Рухани жаңғыру аясында елбасымыз одан ары салт дәстүрді, одан ары жаңғырту ретінде істеп отыр екен. Көп деген салт дәстүрді білмейді екен, одан ары біліп отырмыз. Сол арқылы біз ары қарай ұрпақтарымызға жеткіземіз деген ойдамын. Қатысушылардың барлығына сәттілік тілейміз. Қорытынды кезеңде бәйге алып оза шапқандар мен көрерменнің қошеметіне бөлінгендер жеңістің төрінен көрінді. Және өзге де қатысушылар сый құрметтен құр қалмады. Марапаттаулар мен алғыс хаттар арнайы табысталды. Аруна Пернебек, Ғалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.